Сәлем, қымбатты досым! Бүгінгі медитация аудио практикасына қош келдің. Ең алдымен каналға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпа. Бұл медитация сіздің ішкі сүйіспеншілік пен үйлесімдік күйіңізді ашуға көмектеседі. Тұрақты тәжірибе өмірдегі өзгерістерге әкелуі мүмкін. Қарым-қатынасты жақсартуға және жағымды эмоцияларды тартуға көмектеседі. Махаббат ғажайып медитациясы бұл адамның өмірінде махаббат пен үйлесімділік сезімін қалыптастыруға және нығайтуға бағытталған тәжірибе. Ең алдымен ыңғайлы қалыпта отырыңыз, дем алыңыз және көзіңізді жабыңыз. Миыңызды тыныштандыру үшін бірнеше терең тыныс алыңыз. Сүйіспеншілікке баптаңыз. Алдыңызда махаббатты бейнелейтін жарқын жарықты елестетіңіз. Бұл нұр сіздің жүрегіңізден басталып, бүкіл денеңізге таралсын. Махаббат сезімі жүрегіңіздің жылулық пен сүйіспеншілікке толы екенін сезініңіз. Сізді қамқорлық пен қолдау қоршап тұрғанын елестетіңіз. Бұл сезім айналаңыздағы барлық кеңістікті толтырып, ішіңізге таралсын. Сүйікті адамның бейнесі. Егер сіз қарым-қатынастар үшін осы тәжірибені жақсартқыңыз келсе, өзіңіз жақсы көретін немесе сіздің өміріңізге тартқыңыз келетін адамды елестетіңіз. Оны елестетіп көріңіз. Содан кейін ол адамға сүйіспеншілік пен оң ниетті жіберіңіз. Ризашылық үшін кеңестік. Өзіңізге және басқаларға берген сүйіспеншілігіңіз үшін және ғаламға ол әкелетін барлық жақсы сәттер үшін алғыс айтыңыз. Қорытынды. Жүрегіңізді ризашылық пен сүйіспеншілікті сезініп, қазіргі сәтке баяу оралыңыз. Бірнеше терең тыныс алыңыз және көзіңізді ашыңыз.